Армыстар, Карашанақ телернасын көрермендері, сіздермен бірге мені өтеп берген Қарасай, бүгінгі хабардан көретіндеріңіз. Шаттық вокалдық тобының тәрбиеленушілері республикалық байқаудан жүлдемен оралды. Аудандық демалу орталығы жанынан құрылған шаттық вокалдық тобының тәрбиеленушілері республикалық ән байқауынан жүлделі орынға ие болып, өз таланттарымен ерекшеленген болатын. Әсел Құтжанова жетекшілік ететін вокалдық топтың жұмыс туралы келесі бейнематериалда. Қазақ халқы қанат асқа бітеді, өнер жасқа бітеді деп жас буынның әубастан өнер білімге құштар болатын айтқан болатын. Расымен де әрі баланың өзге адамнан ерекшеленіп тұратын таланты болады. Аудандық демалу орталығы жанынан құрылған шаттық вокалдық тобының тәрбиеленушілері де өте талантты, талапшыл балғындар. Ауданымызға танымал аймақтық халықаралық байқауларда аудан намысын қорғап, әсем әнімен тыңдарманның жүрегіне жол таба білген Әсел Қуанышқызы Құтжанова жетекшілік ететін вокалдық үйірмесінің болашағы жарқын деуге толық негіз бар. Аудан көлемінде болып жатырған әдеби мәдени шаралардың бел ортасында жүретін балғындар облыстық, республикалық байқаулардан да үздік шығып, өз өнерлерімен ерекшеленіп келеді. 2014 жылғы вокал үйірмесі ашылды. 2017 жылғы аудандық Балдаурен байқауынан Айналдым елім және Чунга-Чанга ән шырқап, 3-ші дәрежеге ие болдым. 2018 жылғы Әсел Құтжанованың құштар мәнді концертінде Ғазиз Шекербековтің ұстаз бен шәкірт әнін шырқадық. 2018 жылғы Дала сазы байқауынан екінші орынға ие болдық. 2019 жылғы жастар шығармашылығы орталығынан 3-ші дәрежеге ие болдық. В 2014 году появился кружок вокал. Я хожу туда 3 года, с 2016 года. Мы выступаем на праздниках, на 9 мая, на 16 декабря. Үйірме жетекшісінің айтуынша, балғындардың болашағы жарқын, кішкентай болғандарымен жауапкершіліктері де жоғары. Қандай байқау шара болмасын, өздерін жауапты екенін сезіне біледі дейді. Оның сыртында өзіне үнемі қолдау білдіріп отыратын ата-аналарға да ризашылығын білдірді. Жеті оқушы тәрбиеленуде. Осы уақыт аралығында ауданда өткен бүкіл мерекелік үлкен-үлкен шараларға қатысып келе жатыр. Солардың ішінде 9 мамыр Ұлы жеңіс күндерінде, 22 наурыз күндерінде, Астана мерекесінде, тәуелсіздік күндерінде және де мектептен осы жұмыстан тыс мерекелік шараларда, мысалы, мүгедек балаларға арналған концерттік бағдарламаларда, мысалы, қайырымдылық шараларына қатысып тұрамыз. Кітапханада және де музейде өткен бүкіл мерекелік шараларға атсалысып, өзіміздің осы мәдениетке деген үлесімізді қосып келеміз. Қазіргі таңда 7 оқушы тәрбиеленуде, 2018 жылы өзімнің жеке шығармашылық концертімде осы балаларды сахнаға шығарып, халыққа көрсеттім. Сол 2018 жылдың Дала саз атты 90 айында өткен үлкен республикалық байқауға қатысып, жүлделі шаттық вокалдық тобы жүлделі екінші орынға ие болды. Және де шаттық вокалдық дуэті, соның ішінде Ақылбек Келемесов пен Софи Дәулеткалиева екеуі Есілдің жағалауы атты ән орындап, арнайы жүлдеге ие болды. Және де медальмен, дипломдармен марапатталды. Және де үлкен топтағы Радмиро Оңдашева және Амина Сабит Айттым сәлем қалам қасаны орындап, оларда арнайы жүлдеге ие болды. Қазіргі таңда репертуарымызда қазақша, орысша, ағылшынша әндер айтып келеміз. Көбіне отан, туған жер, Қазақстан туралы, өзіміз еліміз, жеріміз туралы, ана, қазіргі кең тақырыптардағы әндерді орындап келеміз репертуарымызда. Және де
2019 жылы осы ақпан айында 16-17 күні жастар шығармашылық орталығында өткен 700 бала қатысқан үлкен республикалық ұлы дала ұрпақтары байқауынан менің шаттық вокалдық квартетім жүлделі 3-ші орынға ие болды. Және де жеке орындаудағы орта топтағы Сәбит Амина «Қазақ аруы» атты әнімен 3-ші орынға ие болып, жүлделі сыйлықпен және дипломмен медальмен марапатталып келген болатынбыз. Жоғарыда айтылғандай, облыс орталығында өткен қос бірдей байқаудан шаттық вокал үйірмесінің тәрбиеленушілері жүлделі орындарға ие болып, өздерінің талантты жандардың қатарынан екенін көрсетіп келген болатын. Әлі де топтың болашағы алда, жоспары да көп. Вокал үйірмесінің жұмысына толағай табыстар тілеп, аудан атын асқақтататын жас таланттардың қатары көбейе берсін дегіміз келеді. Өтепберген Қарасай, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ телеарнасы. Бүгінгі күнге келіп жеткен ақпараттар легі осындай болды. Жағымды жаңалықтарымыз көп болсын. Аман, сау болыңыздар.